білмейсім көрермендер, біліп жүреңіз, жазылып осы видео лайк басуды сұраймын. Е, сіздер бастаңыздар, мен қатты қуанамын. Так, біз отбасы банкқа кіреміз, сайтта. Так, содан кейін бізде аренданы төлеп беретін бар. Бұл жүйе. Так, субсидирование аренды. Так, қараңыз, үкімет, яғни отбасы банк сіздің 50%-ыңызды төлеп береді, де соңғы 6 айда. Соңғы 6 айда бір өшім сіздің доходыңыз бір суммадан аспау керек, я сосын очередьте тұру керексіз хотя бы, я. Енді бірақ енді бәрі емес, я бір өкініштісі, мына қараңыздар, инвалид пен мүмкіндігі шектеулі 1 мен 2 және отбасыда мүмкіндігі шектеулі адам болса, бала болса, және дети сироты, дети, және многодетные семьи дейді. Вот многодетныйға көбі келеді ғой, енді қараңыздар, күшті. Главное очередьте бар боларсыз, я. Мысалы 2024, мысалымыз 2024-ні 1 январда ең минималды өмір сүруге болатын 43407 теңге. Мысалы сізде бәне общий, я бір айда 217,000-нан аспау керек доходыңыз, я. Заңды доходтар ғой, ол андай доходтар саналмайды, андай бір жеке өзіңіз бәне торт пісіресіз делік, мысалы, я. Там объемға шығып келесіз, ондайлар саналмайды. Заңда, я. Егер жолдасыңыздың зарплатасы 220,000 болса, сіз неге іліге алмайсыз, өкінішке орай, я. Жаман, да. Бұл мынаны алып таса, жақсы болушы еді, я. Так, келесі. Енді квадрат метрге үйді де андай мен разымын қалдырып қойған. Иә, мысалы там 200-500 мың үйін табып, одан 250 мың үкімет төлеу деген жоқ. Бұл жерде квадрат метріне қарайды. Әр регионның квадрат метрі, мысалы Алматыда 1 квадрат метр 326 теңге, Шымкентте 1 квадрат метр 2582 теңге. Яғни ол не үшін расчет жасалып тұр? Себебі мысалы сізде заңды түрде 3 адам болса, онда 40 квадрат метрден аспау керек. Ең көбіне мен ойлаймын 6 квадрат метр, 60 квадрат метрден аспау керек. Оның бәрін расчетте айтты. Егер үйіңізде мысалы 5 бала болды, 4 бала болып, сіз жолдасыңызбен 6 боласыз, оған 80 квадрат метрден аспау керек. Так. В общем, квадрат метріне қарай ғой. Мынадан аспау керек суммасы. Так, бірінші тексереді, содан кейін оценка жасайды. Мысалы 200 мыңға үй таптыңыз ба, үкімет оның 100 мыңын төлеп береді. Так, именно заявка қалдырып қойыңыздар, атыңызды, фамилияңызды, нөміріңізді, үйіңізді, сізге звондайды. Сосын бағанағыдай ары қарай уже сұрақ қоясыздар, ешқандай қиын емес. То есть андай шықпайды, иә, көрдіңіз бе, 4 адам 70-80 квадрат метрден тұра алмайсыздар, иә. Сондай расчет жасап қойған. Көбіңіз осыған попадать етеді деп ойлаймын. Бірақ енді доходпен тіреліп қалмаңыздар. Доход бір айдан мынандай аспау керек, иә. Сондай. Сон үкімет тым түсінбедің, сонда қалай расчет жасап тұрмын. Қиын ғой, мына мынаған пап бәрін сәйкес келгенде мынаған попадать етіп қалу деген үкіметтік дұрыс емес қой, бұл деген. Біліп жүреңіз, жазылып лайк басуды сұраймын.